сурет енді өзіме жақын. Кішкентай кезден бастап сурет салғаннан кейін ары қарай да соны дамыттым, соны оқуына түстім, ары қарай жалғастырдым соны. 7-ші сыныптан бастап өнер академиясына түстім, мектебін оқыдым, колледжін оқыдым, ары қарай да университетіне түстім, кескіндеме мамандығы. Былтыр бітірдім оқуды. Бізде құр кескіндеме үшін өзінің мамандығы болмағаннан кейін жеке кәсіпкерлікпен айналысам. 2010 жылы өзім жеке кәсіпкерлігімді аштым. 3-4 жыл болды істеп жатқанымызға. Ол мемлекеттік республикалық мұғалімдерге арналған әдістемелік журналдар. Бұл журналдардың бағыты мұғалімдердің іс тәжірибелерін республикаға тарату. Өз оқырманын тауып шығып жатыр қазір. Футболкаларда суреттерді мен бір 2 жыл 3 жыл бұрын бастаған. Көбі сұрап атады, қалай келдің бұл тақырыпқа деп. Негізі қазақтың тарихи тұлғалары өзімнің жүрегіме жақын. Кішкентай кезімнен бастап менің әкем өнер адамы, ақын, журналист, анам болса мұғалім, өзіме жақын болды. Осы тарихи тұлғалардың портреттерін көріп өстім, солар туралы оқып білдім, суретпен тарихты ұштастырып осы футболкалар шығардым. Бұл футболкалар арқылы мен жастарды ұлтжандылыққа, ұлтын сүюге, өзінің елін сүюге, еліне, жеріне еңбек етуге шақырам. Суреттерінің мақсаты жастардың патриоттық рухын көтеру, оларды өзінің тарихын оқуға, өзінің салт-дәстүрін, қазақтың болмысын білуге шақыру. Негізгі сұранысқа ие футболкалар Қазақ хандығы, Алашорда, Бауыржан момышұлы және Абайдың біріңді қазақ біріңдес көрмесең істің бәрі дос деген сөздер. Соның көбінесі алып тұрады жас жігіттер. Әр тұлғаға ерекше мінезін көрсеткім келеді. Тек қана батыр емес, ол адам ақылды екенін көрсету керек, сабырлы екенін көрсету керек. Адамның негізі әдемі қылу, батыр қылу бейнесін шығару оңай. Ал оған тереңіне мағына кіргізу қиын. Бұл бір күнде жасалып шығара салған нәрсе емес. Көп еңбек етемін, оған ойланып жұмыс істеймін. Негізі біткен іске сыншы көп дейді ғой, сындар айтылып жатады. Бағасы жағына ағылшынша неғып жазғасың деп жатады, бірақ та суреттің өзіне негізгі тақырыптарына сын жақсы пікірлер ғана айтылады. Қолдаушылар көп. Шығармашылықтың кәсіпкерліктің қайшылықтары жоқ. Өйткені мен істеп жатқан жұмысым менің мамандығыммен тікелей байланысты. Бұл дизайн болсын, кітап терді, безендіруді, бәрін өзім творчествоның жалғасы деп білемін де. Мамандығым кескіндемеші болғаннан кейін суреттер салып тұрамын, композициялар саламын, пленерлерге шығып тұрамын. Былтыр Бурабайға пленерге бардым, биыл Индияға барып келдім, көрмелер әрқашан жасап тұрамыз. Дизайнерлік конкурстар интернетте көбінесе шығып тұрады, солар қатып тұрамыз жыл сайын. Біреуі City Logo деген конкурс, оған Қазақстанның 20 қаласының логотиптерін жасау керек болды. Тоғда Тараз қаласын ұтып алдым, мен жеңіп қазақтандым Астанада. Және де фотошоппен салатын суреттерге қатысып тұрамын конкурстарға. Енді қиындықсыз болмайды дейді. Әр нәрсеге қаражат керек. Мемлекетіміз жастарға шағын кәсіпкерлікке қолдау жасап тұрады, бірақ мен бұл істі өз күшіммен бастадым. Болашақта жоспарларым осы өнерімді дамыту, арға қарай ұмтылу, жиіпістің шегіне жету. Идеялар өте көп, соны жүзеге асыруға тұрсам.